Армысыздар, ардақты көрермен. Бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз қол өнер шеберінен ерекше сабақ. Бүгін уги етігін сәндеуді бірге үйренеміз. Клатч тоқып балалар шұлығын бірге таңдаймыз. Және де бірге үйренеміз айындарында бүгін тайквандодан сабақ аламыз. Арна қосылып осы, бізден бірге болыңыздар. Иә, уги қысқы аяқ киім. Кей адамдар оның аяқты тоңдырмайтынын айтса, енді бірі жүріс тұрысты өзгертіп, стилді бұзат деген пікірді ұстанады. Ал сіз қалай ойлайсыз? Бірақ кімне десе де, уги биылғы жылы да сәннен қалатын емес. Ендеше етіктің осы түрін ерекшелеп, сәнде беренек. Ол үшін біз қол өнер шеберімен таныс болайық. Сіздерде таныс болыңыздар. Ақерке Нүсіпова келіп отыр екен. Қол өнер шебері Ақеркені шақырайық. Келіңіз, Ақерке. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, Ақерке. Хош келдіңіз. Өлкеңіз қалай? Өте тамаша, рахмет. Ақерке, өзіңіз угиді жиегес бе? Негізі киіп тұрсыз ба осы угиді, аяқ киімін? Әрине, негізі угиді өте жиі киім десем де болады. Себебі айтады, лыжный спорт, яғни шаңғы тепкенде көбінесе киемін бұл. Ал былай жұмысқа барған кезде, дүкендерге барған кезде, жұмыстарға барған кезде уги киіп жүресіз бе, әлде көбінесе биік өкшемен жүресіз бе? Әрине, магазинге не болмаса, жұмысқа барған кезде егер асығып тұрсам, уги киіп салуға тура келеді. Қандай уги киген ұнайды сізге? Қазіргі кезде угидің түр-түрі көп. Оны қыздар, біздің қыз келіншектер өте жақсы біледі. Сізге қай түрі ұнайды? Маған әрине. Угидің көбінесе бұлғары деп айтып жатады, мынандай жаңағы тастармен көмкерілген, не болмаса жай қара түрі, қоңыр түрі, аппақ түрі деген сияқты, қызыл түрі деген сияқты. Және угидің да өзінің бір өлшемдері болады. Қысқа, ұзын, одан да ұзын угилер келеді. Сізге қайсысы ұнайды? Маған ұнатасыз? Ұзын да емес, қысқа да емес, орташа, яғни орташа уги ұнайды. Яғни сырты терісі замыш. Аяғыңыз тоңбайма уги киіп жүрген кезде? Керісінше жылы, өте жылы, және аяқ жүргенде өте ыңғайлы болып табылады. ыңғайлы, иә? Жақсы, тамаша. Ақерке, енді біз бүгін осы қарапайым, қара түсті болсын, басқа да бір түсті болсын, угиді сәндейміз, иә? Сәндегенде біз тастарды да қазір бірге таңдаймыз. Қандай желіммен қолданамыз, қалай қылып оны әрлейміз. Оның барлығын өзіңіз айтып беріңіз, жарай ма? Көрермендер сіз тыңдап отыр. Иә, біз тікелей эфирдеміз. 55-37-76 байланыс нөміріміз. Ал сіз угиді сәндейсіз бе? Өз қолыңызбен тастар жабыстырасыз ба? Кеңестеріңізді күтеміз. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңыз болса, тағы да хабарласаңыздар болады. Ал бастайық. Мен бүгінгі сәндейтін угиім ол замыш. Терісі замышқа арналған. Күдері. Иә, күдері деп аталады қазақша. Бұл угиді біз сәндегенде көбінесе неше түрлі тастарды пайдаланамыз. Оның ішінде Сваровский деген тастар бар, және басқа түрлі түсті тастарды пайдаланамыз, яғни әшекейлерді. Үлкен және кішкентай әшекейлерден тұрады. Сонымен қатар бізге керекті заттар ине жіп, сосын қайшы және клей болып табылады. Ал қазіргі біз жасайтынымыз ең қажетті зат бізге клей болып табылады. Сонымен қатар әшекейлі, иә, желім. Мен де сізге көмектесейін бе? Әрине. Ақерке. Рахмет. Және де ол тек қана сәндік үшін ғана емес. Иә, сәндік ол бір бөлек. Екіншіден, мысалы осы күдеріңіз сәл ағарып кетеді ғой. Бір жол, екі жол кигеннен кейін ол өңін жоғалтады, иә? Ал енді оны етікті лақтырып тастауға тағы да қимайсың. Өйткені бағасы жақсы, бағаға алғаннан кейін, қымбатырақ болғаннан кейін, және де ыңғайлы болғаннан кейін, оны бір шын мәнісінде бере салуда бір жаның ашиды, лақтырғың да келмейді, тағы да жаңасын алғың келмейді. Сондықтан артық қаражат жұмсамас үшін ағарып кеткен осы күдеріні біз үстін жабамыз. Қалай жабамыз? Осындай тастармен көмкеріп қойсақ,
біздің жаңағы ағал жағал болып қалған жерлері көрінбей тұрады. Мынау көбінесе мына артқы жағы, көбінесе мынау рөлде отыратын көлік айдайтын қыздар жақсы білет. Жігіттер де сіздің аяқтарыңызға кейде у кигесіздер, иә? Осындай күдеріден аяқ киім болса, оны білдіртпей тас емес әрине, қыздар сияқты әдемі бір басқа да дүниемен қаптап қойса болады. Өйткені мынау көлікте отырған кезде, рөлде отырған кезде, мынау артқы жағы жаңағы желініп қалады, аппақ болып қалады. Сол көрінбес үшін бір әдемі желіммен жаңағы былғарыны жабыстырып қойса жігіттерге, ал қыздарға басқа бір тастармен әшекелеп қойса, меніңше әдемі көрінетін сияқты. Өте керемет. Және ыңғайлы болатын сияқты. Неге жасап көрмеске, иә? Қазір соны біз осы тікелей эфирде қолданамыз. Ал енді бастайық. Мен көк тасты таңдадым. Бұл көк тасты мына жерге қойса. Ақ маржандар мен әдемі қылып көмкеріп қойыпсыз мына етікті. Ақ маржандар. Қара мен ақ өте керемет үйлеседі ғой, сондықтан ақ маржандарды жабыстыруды ұйғарасыз ба? Хабарласқан бір көрермен бар екен, алғашқы көрерменімізді тыңдайық. Алло, сәлеметсіз, тікелей эфирдесіз. Алло. Иә, қайырлы күн, бірге таңдаймыз бағдарламасы. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Мен сіздерді көріп отырмын, мына ұлгера тілей желім жабыстырғандарыңызды. Сол қардан түсіп қалмай ма? Түсіп қалмай ма дейсіз ба? Желім ажырап кетпей ма? Түсінікті, түсінікті, сұрағыңызға көп рахмет. Яғни желіммен жабыстырған кезде дейді, түсіп кетпей ма дейді. Қалай білесіз? Қыстың кезінде қар жаңағыдай жабысады, суланып, ол желімі жаңағыдай жібіп, тастар түсіп қалмай ма, ақырке? Ол тастар түспейді, ол желімнің жалпы өзінің қалай желімді таңдағаныңызға байланысты. Мысалға, неше түрлі желімдер болады. Олардың мысалға... Супер желімдер болады. Супер желімдер болады. Көбінесе супер желімдер таңдаған дұрыс, себебі олар жабыстырғанда өте қатты, яғни нығыз, тығыз жабысады, сондықтан олар су тигенде онша ажырай қоймайды. Яғни қорқпай, біраз уақыттан жүре аласыз. Иә, осы классикалық угеден басқа баулары бар. Сәнді көбелектермен безендірілген моншақты түрлері кездеседі. Міне, өздеріңіз байқап отырсыздар, бұл безендірулер угидің биіктігіне байланысты. Және де жылтыр тастар жабыстыру ерекше сұранысқа ие екен. Қазіргі кезде осы 2016 болсын, 2017 жылдары нағыз осы трендте болған угелер, тастар бар угелер болып саналады. Енді біз қыз баласы бір қара көйлекті кие салып, не болмаса қара шалбар мен өзіңізге ыңғайлы бір жемпірлеріңізді киіп, астына осындай тастар жабысқан угиді кисеңіздер әдемі көрінетін сияқты, солай емес пе? Сондықтан сізде бүгін бізбен бірге лесіп отырып, осы өз қолыңызбен қазір үйде бос отырмай угиді бірге сәндейміз. Оған бір әдемі жаңаша бір өң береміз. Маған енді жай сәндеп қойғаннан көрі, ағырке, жаңағы осы бір 3-4 жыл келе жатқан бір уги бар, сол угиді сәл анау қарт еді, қайта-қайта шөткілер мен оны тазалағаннан кейін сәл де болса бұрынғыдан өңін жоғалтады ғой. Мен ойлап отырым, қазір сол үйді мүмкін осылай қылып бір сәндеп қойсам қалай болады екен деп. Мен көбінесе осы тастар жабысқандарды көп ұната бермейтін негізі. Таза қара, таза көк деген сияқты, ештеңенде жылтырақтар жабыспаған қарапайым етіктерді кигенді ұнатамын. Ал енді қазір ойланып отырмын, мынау сәл де болса жаңағыдай ағарған жерлерін ерекше бір қатты көзге түспейтін, өзіме ұнайтын бір тастарды алып, неге жабыстырып қоймасқа деген ой кетіп тұр. Әрине, өте жақсы шешім сіздің ойыңызша. Оған не, мысалға, тастар ғана жабыстырып қоюға болмайды. Белдіктер болады кішкентай ғана, да? Сондай белдіктер жабыстыруға болады. Не болмаса, иә. Не болмаса, мысалға, кожа деп айтамыз, иә? Былғары. Иә, былғары. Сол былғарының қиындыларын жабыстырса болады, өте керемет көрінеді. Сіздің киіміңізбен үйлесіп, өте әдемі болып көрінетініне мен сенімдімін.
Мені оңында ойланым керек. Әрине, ең бастысы, іште өзіңіздің қалауыңыз болуға жет, өйткені ешқандай бір қалауыңыз болмаса, оны бір сәндейім деген бір ниетіңіз болмаса, ойыңыз болмаса, оның барлығы бекер әрине. Біз бірден ақша төлеп, жаңадай арнайы қол өнер шеберлеріне жүгіретініміз тағы бар, иә? Ондай болмас үшін, айтып отырмыз ғой, бірге таңдаймыз бағдарламасы барынша сіздердің осы көрермендеріміздің қамын ойлап, қаражатты артық жұмсамай, қалтада қалатын жағдайды ойлап отырады. Міне, соның бірі де өзім, өйткені ақшаны шаша бергенде аса ұнатпаймын. Қолдан келгенше үнемдеп, ысырап қылмай, әдемі үйлесімді қылып киіп алғанға не жетсін. Иә, білесіз бе? Оги етіктерін негізі австриялық фермерлер ойлап тапқан. Етік атауының қазақша баламасы сүйкімсіз аяқ киім. Яғни, етік пішінінің тым дөрекі әрі ұсқынсыздығына байланысты шыққан екен. Соңғы 4 жылда угилердің әлемнің сән сахналарына танымалдылығы артты. Оңға ол ыңғайлылығы мен сән әлемін өзіне бағындырды. Қазіргі кезде жасыратыны жоқ, бүкіл әлемдік жұлдыздарда, тіпті Голливудтық жұлдыздар болсын, шетелдің әлемдік деңгейдегі әртістер болсын, осы угиді киіп алады. Барлығына ыңғайлы. Көбінесе Дженнифер Эйнстон, Дженнифер Лопес сияқты әншілерден угиді көруге болады. Тіпті Опра Уинфри. Өзіміздің нөмір бірінші осы әлемдік деңгейдегі ең мықты тележүргізуші Анджелина болсын, Дженнифер Лопес болсын, олар көбінесе тез-тез жұмыс жасап жаңағыдай бір жерден екінші жерге баруды солай жұмыс жасайды ғой, сондықтан осы угиден асқан ештеңе жоқ сияқты. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, сәлеметсіз. Сәлеметсіз, Нұрбегүл. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Шаруашылықтан табыс тілеймін. Өте жақсы бағдарлама, көп нәрсе үйренеміз. Мен осы бағдарламадан клейден жасалатын жаңағы сотовый телефонға сырт жасауды үйрендім. Және оны сізге жібергенім Инстаграмнан. Өте жақсы. Есіміңіз кім? Көп нәрселер. Есімім Бақыт, Қарағанды облысынан хабарласып тұрмын. Бағдат. Бақыт. А, Бақыт. Аха, кешірім өтінем. Иә, бүгінгі тақырыбымыз сізге ұнауда ма? Өте жақсы ұнауда. Сіз осындай угиді сәндеп алғыңыз келе ме? Осындай ойыңыз бар ма? Соны көріп отырмын, жаңа жұмыс арасында киім мен үйге жету үшін. Өте жақсы өрнектеліп жатыр. Соны сұрайын деп едім. Жаңа ыстық желінен басқа тағы да қандай клей түрін қолдануға болады? Және жақсы тұру үшін, тіс қалмас үшін. Сіздің угиіңіз былғарыдан жасалған ба, әлде күдеріден ба? Жоқ, күдеріден жасалған. Күдеріден. Тамаша, Бақыт. Ой, қандай әдемі дауысыңыз да бір жағымды. Көп рахмет, Бақыт ханым хабарласын, Қарағанды қаласынан. Яғни, осы желімнің дейді, тағы да қандай басқа түрлерін қолдануға болады деген сұрақ келді? Жалпы желімнің түрлері көп, яғни аяқ киімді жабыстыратын желім, яғни супер клей деп атайламыз, супер желім деп атайламыз. Сол негізі өте жақсы дұрыс шешімде болайын. Не болмаса, тігіп, ине жіппен тігіп алуға болады. Ол өте жақсы, су тигенде мүлдем ажырамайды клей сияқты. Сондықтан жаңағы моншақтар, тастар өте жақсы жабысады. Бақыт ханыма бағана сұрады ғой, көрсетейін. Яғни желіммен жабыстырғыңыз келмесе, қара жіптермен, міне қараңыздар, тастарды қалай тігіп-тігіп қойған. Ол ешқандай үзілмейді, және де білінбейді. Әдемі, нәзік жасалынған. Осындай, егер қорқысаңыз, уайымдасаңыз, желіммен жабыстырмай қойыңыз. Қарапайым, ине жіпті қолға алыңызды. Білдіртпей тігіп қойсаңыз болады. Я, дұрыс айтасыз, угидің ол түсіне байланысты. Мысалға, ақ уги болса, ақ жіппен жасауыңызға тігуіңізге болады тастарды. Көп рахмет сізге, Ақерке. Етікке сондай бір әдемі көріп бердіңіз. Ақерке біздің Айекен сән студиясынан келіп отырған тігінші. Болашақ дизайнер деп ойлаймын. Сіздің тек жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Ең бастысы шығармашылық табыс деймін. Осында идеяларыңыз көп болай берсін, Ақерке. Үлкен рахмет. Осы әдемі болып жүріңіз әрқашан. Көп рахмет. Бірер минуттан соң тайквондо жаттығуларын бірге жасаймыз. Арнадан алыстамаңыздар. Бізде аздаған жарнама.
Ардақты ағайын, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Бүгін күн сәрсенбі, барша біздің көрермендеріміздің күні сәттілікке толы болғай. Дәл қазір «Бірге үйренеміз» айдарында біз өзін өзі қорғау сабақтарынан дәрс аламыз. Яғни тайквандо спорты туралы жақын танысамыз. Біздің елге тәуелсіздікпен қатар келген бұл спорт түрінің ерекшелігі неде? Сіз балаңыздың тайквондоға қатысқанын қалар медіңіз? Эфирге хабарласыңыздар, ал біз қонақтарымызбен қазір жақын танысайық. Асқар Жамалов, және де екінші Гүлдана Жұматай келіп отыр екен, қайырлы күн. Екінші ұлымыз Әли Молдахметов, және де Тілеубай Марсель, Әбділ Марсель. Ой, тамаша есім екен. Қайырлы күн, жігіттер. Қайырлы күн, есіміңізді Гүлдана. Енді мен қарап отырмын, қазір біз осы Асқар мұғаліміз сіз, жаттықтырушысыз. Өзіңіз неше жыл болды айналысып жүргеніңізге? Өзіме 12 жылдай болды айналысқаныма. 12 жылдай? Яғни... 10 жастан бастап. 10 жастан бастап айналыса бастадыңыз. Жарыстарға бардыңыз, сөзсіз. Бірнеше орындарды иелендіңіз. Иелендік. Айтыңыз осы тайквандо қолмен де, аяқпен де? Осы спорттың қызығы 90% біздер аяқпен. 90% аяқпен жұмыс жасаймыз? Иә, жұмыс жасаймыз. Амынау қолдарыңыз бен бүйтіп жасайтындарыңыз бар еді ғой? Ол бар, әрине осы 10%-ға кіреді. Біздер қолмен қорғауын аламыз. Әртүрлі боктары бар, оның астыңғы, ортасы және жоғарғы боктары бар. Және де қолмен де әрине жұмыс жасаймыз. Бастамас бұрын біздің көрермендеріміз қызығушылық танытуда. Хабарласам, көрерменіңіз бар екен, тыңдап көрейік, сосын қазір жаттығуымызды бастаймыз. Алло, қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба, қайырлы күн, Нұрбегі ханым. Мен Түркістан қаласынан, есімім Гүлмарал. Тыңдап тұрмыз сізді. Мен жаңағы тайквондо маманына сұрақ қояйын деп едім. Балам 3 жасар Ширақ, оны қазірден тайквондоға берсем бола ма? 3 жаста. Яғни 3 жаста ұлыңыз, иә? Иә, иә, 3 жаста ұлымды берген керек, Ширақ оның зияны жоқ па берсем? Түсінікті, көп рахмет сұрағыңызға. Яғни 3 жастан баламызды бере аламыз ба? 3 жаста енді ол жағы қиындау енді. Біздер 5 жастан қабылдап бастаймыз балаларды, өйткені 3 жаста әлі ой қабілеті дамыған қытып алған, әлі сәби ғой дегенде. Сәбимен жұмыс жасау қиын. Ал енді 3 жастан бастап баланы жаттығуларға, сосын бір шомылуға, сөйтіп алып барып жүріп, 5 жастан нағыз бала шыңдалған кезде тайквондоға берсе болмай ма? Әрине, баланы жаттықтыру керек, оны сәби кезінен бастап, әртүрлі жаттығулар жасау керек. Бір нелерге, конечно, плавание, бассейнге оны апарып, дайындау керек та баланы. Жақсы. Біз ең алғашқы қазір. Енді біздер Әлеймен жаңағы Әбділден сұрағын кеп отыр. Әбділ, қайырлы күн, көңілген қалай? Жақсы. Сен неше жыл болды тайквондо мен айналысып жүргенде? 2 жыл. 2 жыл болды. Біздің Әбділ 4 тілді қатар меңгерген екен. Қазір сұрап көрек. Неше тіл, қандай тілдерді білесің? Испанша, ағылшын, қазақша, орысша. Тамаша, кім үйретті ол тілдердің барлығын? Испаншаны әкем үйретті, ағылшынды өзім үйрендім, ал қазақшаны анам үйретті. Ой, жаным сол. Тамаша, енді қазір Әли екеуі қалай қорғанады екен, соларды үйрететін болады. Әли, өзіңе ұнай ма тайквондо мен асқан? Иә, ұнайды. Сен неше жыл болды айналысып жүргеніңе? 2 жыл болды қатысып жүргеніңе. Қорықпайсың ба, сен қарсыласың саған келіп ұрған кезде, тепкен кезде? О, блок қоям дейді. Ал балалар кейде жылап қала ма? Әрине. Қалай жігіттер мысалға айтамыз ғой, біз жыламау керек, төбелес, аяғына дейін ұру керек, құлату керек деп айтасыздар. Осы ретте қалай жұбатасыз балаларды? Біріншіден, әрине бала жылайды, енді құттай бала дегесін, енді олар әлсіз болғандықтан, жайлап құттай айқайласаң да, құттай соқ қойсаң да, олар жылап қояды. Бірақ ол дұрыс, енді әрбір бала өзінің жылағанын, өзінің несін көрсетеді, характерін көрсетеді дегендей, өзі мінезі болады, әрбір баланың өзі мінезі болады. Сен жыламайсың ба?
Жыламайм, анда-санда жылаймын. Анда-санда жылаймын. Іштен етпейді, анда-санда жылаймыз. Жарайды, енді қазір жаттығудан бастайық, иә? Кірсек. Бірінші қалай? Қалай қорғанудың шарт нелерін? Қалай деп аталады бір жаттығуларын? Біздер қимылдарын қалай жасаймыз? Біздің біріншіден қазір блоктар көрсетеміз біздер. Жүрімшілік істейік. Блокқа. Астыңғы блок болады бізде. Астың бол, біріншіден көрсетеміз. Бір, екі, үш, төрт. Және ортасының бол. Бір, екі, үш, төрт. Және жоғары. Бір, екі, үш, төрт. Тамаша. Қазір осы ретте бір хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдайық. Сосын жалғастырамыз осы жаттығуымызды. Алло, сәлеметсіз, қайырлы күн. Іштен етпейді, солай болу керек болды. Яғни, біз жаттығымызды әрі қарай жалғастырамыз, е? Яғни, сіз жоғары блокты айтып отырдыңыз. Көрерменіміздің жасы 26-да екен, енді қазір осы тайкондомен айналысса, кеш емес пе? Жоқ, әрине. Бізде үлкен адамдарды келеді, спортпен айналысса, ол ешқашан кеш емес. Әрине де келуіңізге болады. Біздер қазір бір экспериментальный группа ашып 16 плюс деген. Ол группаға 16 жастан жоғары қабылдаймыз. 30 болсын, 40-тағы болсын, 50-дегі болсын, ер азаматтар келе алады. Бізде үлкен кісілер қатысады, 50 жаста. Керемет. Бастаймыз ба жаттығуды? Кеттік. Анау күшті бір өздеріңіздің аяқпен көрсететін, жүгіріп келіп, секіретін дүниелеріңіз бар еді ғой? Ол қиын ба әлде? Сыймай аламыз өте қорқып тұр. Жақсы, онда өздеріңізге ыңғайлы жаттығу жасайық. Аптеке, жүмбей. Қана, түл, сәт, нәт, түл шеге, қана. Қана? Бізде оңтүстік Кореяның ұлттық спорты боласын, біздер санауды және ұлдардың әрбір қимылдың өзінің аты болады, ол кореше. Кореше. Яғни қазір қалай бастадыңыз? Қана. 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 Түл. Екінші. Түл. Түл. Сет. Сет. Нет. Нет. А, бір, екі, үш, түр. Хана. Түл. Сет. Сет. Нет. Нет. Хана. Түл. Сет. Нет. Супер. Ал енді қолмен қимылдарды көрсетсек. Яғни ең алғашқы, мысалға көшеде жүгітсіздер ғой енді өзерің жақсы білестер. Абайсыздан жаға ұстасып қалдыңыздар, сол кезде қалай қорғанамыз? Ең бірінші қимылдар. Бізде ондай ауысатын күрес емес бізде. Бізде әрбір арақашықтық болады. Соны сақтап, біздер ең басты аяқпен жұмыс жасаймыз. Қолмен енді көрсетуіңізге болады. Жүрсім сөйге ішсе. Қолмен жоғары. Бір. Екі. Үш. Төрт. Астына жоғары. Средний бол. Бір. Екі. Үш. Төрт. Соғамыз. Бір. Екі. Үш. Төрт. Керемет. Қазіргі, мына жерде бір Гүлданадан да сұрағым келіп отыр, қазір сұрақ қоям. Енді ерекше жаттығулар. Осындай жаттығудың қанша түрі бар? Көп. Ол жаттығын. 10 шақты, 20 шақты, 30. Білмеймін саған көрген жоқ. Мысалға, балет биінде өзінің бір жаттығулары бар, е? Өздеріңіз білесіздер. Тандеу, батман тандеу, демиплие деген сияқты бірнеше түрлері бар. Сол сияқты сіздерде де тайквандода, каратэда, бокста, джиу-джитсуда өзінің бір қағидалары бар, және де оның жаттығудың бірнеше түрлері бар. Сол сияқты сіздерден де сұрағым келген, тайквандода неше түрі бар? Гүлдана, қазір сізге сұрақ қояйын. Сіз енді жасыңыз қазір нешеде? Мен 15-темін. Неше жас, неше жыл болды айналысып жүргеніңізге? Айналысып жүргеніме 7 жыл болды. 7 жыл болды. Ата-анаңыз берді ме, әлде өзіңіз қоймай осы тайквондоға барам деп келіп алдыңыз ба? Інімен бірге үлесіп келген. Ініңізбен бірге? Қазір енді жарыстарға шығып жүрсіз бе? Иә, жарыстарға шығып жүрмін. Қалай сізді тепкен кезде қорықпайсыз ба? Жаңағыдай ауыртпай ма қабырғаларыңызға тепкен кезде? Денеңізге тепкен кезде? Менің ойымша басқа спорттарға қарағанда осы тайквондо спорты қыздарға
сай келетін спорт деп санаймын өзім. Яғни қорықпай, жаңдай ортаға неге тайквондо мен қарсыласыңызбен шыққан кезде ешқандай қорықпай солай тұрасыз, е? Иә. Әдемі спорттардың бірі деп санаймын өзім. Керемет, тамаша. Енді қазір біздің Әбділ мен Әлиді бір-біріне жаңадай осы жаттығулар көрсету арқылы, иә, шағын бір спарринг өткізсек. Көрсетейік, спарринг. Спарринг. Жігіттер дайынбыз ба? Бір-біріне қараймыз. Кеттік бір-бірімізге қараймыз. Көне. Чембе. Сейчас, желеп. Вау. Бара, керет, кені. Тамаша. Ал енді қарап отырмын, біздің Әлидің бойы сәл өзінде, Әбділге қараған кезде. Ол жарысқа шыққан кезде қалай шығарасыз балаларды? Жоқ, әрбір. Салмағына қарап анықтайсыздар ма, әлде бойына қарап, жасына қарап жарыстырасыздар ма? Әрине, әрбір жарыста салмағы болады. Бірнеше категория салмақ болады. Бокста салмақпен шығады. И жас. Және жасын... Біздің Әлидің жасы сәл үлкендеу? Үлкендеу. Иә? Yeah? Yeah, ол басқа салмаққа шығады, басқа жасқа шығады. Бірақ шапшаңды танытып отырған Әбділ сияқты, қалай білесіз? Екеу бірдей. Бірдей екеу, иә? Yeah? Yeah. Ал енді жарысқа шыққан кезде сіз ең басты нені үйретесіз, Асқар? Мысалға, енді боксты да жақсы білесіз, шапшаңдық. Иә. Yeah. Біреулер солақай болады, біреулер оң қолмен жаңағыдай соны қарсыласы үйреніп алады да, сол арқылы жаңағыдай нені күш көрсетеді, иә? Бокстасады. Ал тайквондода? Әрине, біздер ең басты баланың бүкіл дене тұлғасын әртүрлі жаттықтырулармен жаттықтаймыз, дайындаймыз біріншіден. Ол шапшаңдыққа, тезірікке және күштілігіне әсер ететін жаттығулар. Бірінші содан бастап дайындап, әрі қарай спарринг жасап, бағдармен. Бер, бер, бар, алға. Сөйтіп дайындап, жарысқа шығарамыз. Бірден жарысқа әрінде шығара алмаймыз. Өйткені әртүрлі жағдай бар болады. Түсінікті. Иә, осы ретте ақпарат айта өтейін. Тайквондошы әрқашан өз-өзіне сенімді, салқынғанды, сабырлы, не нәрсе жасаса да ойланып барып орындайтын адам болу керек. Біздің елге жекпе-жектің бұл түрі тәуелсіздікпен бірге келді десек болады. Дәл сол жылдары әлемге әйгілі тайквондошы Мұстафа Өстірік атажұрты Қазақстанға келіп тайквондо жоғары мектебінің негізін қалаған еді. Енді осы біздің ұлдарымыз да, ағалары сияқты, осы да аталары сияқты үлкен жетістікке жетсе екен деп тілегім келеді. Рахмет. Енді Асқар, тағы да көрермендерге енді ата-анасы қазір қандай жарыстарға, қандай үйірмелерге апарсам екен, баламды қандай спорт түріне берсем екен деп ойланып отырған ата-аналар да бар деп ойлаймын. Тайквондо осы басқа спорттан қарағанда несімен ерекше? Ол спорт біріншіден шығыс күресінің бірі. Оңтүстік Кореядан келген бізге. Оларда өте жақсы дамыған ол. Ол спортпен ғана шектелмейді, өнер болып саналады да оларда. Ол өнер бізге де келді. Осы Мұстафа ағамыз бізге қасына алып келді. Осындай дәреже жетіп жатыр, қазіргі Қазақстанда өте жоғары дәрежеге жетіп жатыр. Және де осы спортшыларды дайындап жатыр. Түсінікті. Иә, Асқар, қазір тағы бір жаттығуларды көрсетсек. Әрине. Бастаймыз ба? Хана. Ту дедіңіз ба? Тифуриге. Степ. Хана. Төл. Сет. Тон. Хана. Төл. Сет. Нет. Бара. Тамаша, керемет. Әдемі бізге осындай бүгін тайквондодан жаттығуларды көрсеткен Гүлданаға, Әлиге, Әбділге, Асқар және мұғалімі жаттықтырушысы сізге көп рахмет айтқым келеді. Ал енді жігіттер
біздің еліміздің көк туын биікке көтере беріңіздер. Желбірете беріңіздер. Сіздерге тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Көп рахмет сіздерге. Ал дәл қазір балалар шұлығын бірге жасаймыз, бірге таңдаймыз. Бізден бірге болыңыздар, арна қосулы болсын. Ұялтық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы әрі қызықты бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз өздеріңізбен күнделікті тікелей эфирдеміз. Дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 1 мен 2-нің аралығында бізбен бірге болыңыздар. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Балалар үшін жылы киіну әрі киімнің аллергенді болмауы аса маңызды. Тек сыртқы сәні ғана емес, киімнің неден жасалғаны, қалай тоқылғаны, яғни сапасына қаншалықты мән беру қажет. Біз дәл қазір мамамен бірге балалар шұлығын таңдап үйренейік. Болсын, келесі қонағымызды шақырғым келіп отыр. Гүлнұр Кенжешова келіп отыр екен. Гүлнұр ханым, келіңіз. Сәлеметсіз. Қайырлы күн. Қош келдіңіз, Гүлнұр. Рахмет. Түрлетсеңіз болады. Бүгінгі күн ауа райы тамаша, күн шығып әдем болып тұр. Ауа райына сіздің көңіл күйіңіз байланысты ма? Иә, таңертең тұрғанда. Көңіл күйіңізге ауа райы әсер ете ма? Иә, таңертең тұрғанда қарайсың терезеге. Егер күн шығып тұрса, қуанып, настроениеңді көтеріліп тұрады. Тамаша, бүгін сіз келген кезде де әдемі күн шығып, ауа райы да тамаша болып тұр. Сізбен жолыққаныма қуаныштымын. Үйде өзіңіздің інілеріңіз, бауырларыңыз, балаларыңыз бар, екі қызым бар. Осындай шұлықтарды киеді. Иә. Мен өзімде айналысып жүрмін. Шұлықтардың да түр-түрі өте көп. Мақта дейді, жаңағыдай синтетика деп айтып жатады, ХБ дейді, көп енді бірнеше түрі. Қазір енді көрермендерге мына кішкентай балалары бар ата-аналарға біз шұлық таңдауды үйретейік. Иә. Үйреткенде енді ең сапасын, ең мықтысын, көп жыртылмайтын, тез жыртылмайтын, яғни қазір шұлықтарды бірге таңдаймыз. Иә, бірінші алдымызда тұрған шұлықтарды. Қазіргі таңда қазіргі нарықта әр елден әкелген шұлықтар көп біздің нарықта. Түркиядан, Кореядан, Ресейден және де өзіміздің қазақстандық шұлықтар да бар. Сондықтан оны таңдаған кезде ең біріншіден артындағы этикеткасына қарап оқып алуымыз қажет. Және онда 70%-дан жоғарысы табиғи мақтадан болса. Оны қалай анықтаймыз? Яғни артындағы... Артындағы жаңағы этикеткада жазылған 70%-дан асса табиғи мақта. Ол жақсы колготки болып саналады. Қалған 30%-ы ол полиэстер, эластан, сондай болады. Шұлықтарды, иә, солай таңдаймыз. Енді өзіңіз білесіз, қазір енді бір жастағы болсын, бір жастан асқан, екі жасқа келген балалардың кейбіреулері жаңағы жүргегін, жатқанда жаңағы памперсін киіп жүреді. Сол кезде де ол шұлық мына бел ашылып қалмау керек, жабық тұру керек, ол ішін қысып тастамау керек, баланың. Соның барлығын біз қандай матадан болған дұрыс деп санаймыз? Вот сол жаңағы 70%-ы мақта болса, соның өзі жеткілікті. Одан кейін сатып алар кезде былай өзіміз қолымызды салып ішіне. Міне, қазір сол тәжірибені жасап көрейік, көрермендер қазір көріп отыр. Былай колготкидің ішіне қолымызды салып қараймыз. Егер қатты болса, ол баланың ішін қысады. Міне. Иә, осындай болу керек. Және ішінде резеңкелері бар. Резеңкесі бар. Олар қатты қыспау керек, резеңкесі тоже. Одан кейін қазіргі кезде неше түрлі колготкилар бар. Мынау мысалы 3D колготки деп айтамыз. 3D колготки. Иә, 3D колготки. Бұның суреті сыртына тігілген. Өте әдемі болып көрінеді. Енді бала болғаннан кейін ойнайды, сырғанайды, жүгіреді, сырт кетіп жатады, түтіктері шығады, оны жуа бергеннен кейін қажалып қалады тізелері.
сол жағынан келген кезде жыртылып қалып жатады. Тез жыртылатын колготкалар бар, шоқтар бар. Осы ретте қалай ойлайсыз, Гүлнұр, қандай ең мықты қазіргі кезде шоқтар? Яғни қыста киіп жүретін, қыста киетін, ұзаққа шыдайтын. Мынандай қыста киетін шұлықтар бар. Олардың ішінде начос, начос деп айтамыз. Ол өте жылы. Бірақ там бұндай начоспен тек қана далаға алып шыға аласыз баланы. Комбинезонның ішінен кигізіп, ал сауда орталықтарына барғанда түптері бар, иә? Бұндайды кигізе алмайсыз, өйткені ол бала терлеп кетеді. Терлеп, ыңғайсызданып кетеді. Өзіңіздің қыздарыңыз қай шұлықты киіп жүр қазір? Мынандай аламын, мынандай кигіземін. Және де мақтадан ба? Иә, мақтадан. Тігілген? Тек қана мақтадан тігілген, 100% мақтадан тігілген колготки алуға болмайды. Неге? Өйткені ол тез созылып кетеді, да? Тізесі шығып кетеді, және де баланың аяғынан түсіп кетеді. Сол себепті анау бас жақтарындағы резинкасы олардың қатты болады, чтобы түсіп кетпес үшін. Және ол ішін қысып тастайды баланы. Сондықтан ондай алмау қажет. Түсінікті. Осы мақтадан жасалған шұлық күнделікті киюге аса болмайды, өйткені ол табиғи материал. Теріге ауа өткізіп тұрады. Бірақ мақтадан жасалған шұлық тез созылып, өзіңіз айтқандай бағана формасын оңай жоғалтады. Сондықтан ең пайдалы нұсқа шұлықтың құрамы 80% мақтадан, 20% полиамидтен тұрса, сапал деп санауға болады екен. Ол үшін жаңағы өзіңіз айтқандай артқы жағындағы жазудан қарап білеміз. Я құрамынан бөлек шұлық таңдағанда тігісіне де мән беріңіз. Ол баланың денесіне батпау керек. Содан кейін тағы айтатын, мына осындай қанық түсті колготки таңдаған кезде, оны былай осылай жасап қарасаңыз, егер цветі түсі былай қарай жұғылмаса, значит, ол жақсы колготки болып саналады. Егер түсі жағылып жатса, онда колготкиді алмаған жөн. Мынау нағыз керемет тәжірибе. Міне, қолға аламыз, бол үшін бізге сатушы бізге ренжімейді ғой. Біз оны қалай? Артқы жағынан жаңағы өзіңіз айтқандай 80% мақта, 20% оның барлығын оқып аламыз. Кейін қолымызға ұстаймызда қызыл болсын, көк болсын, оны былай түсі шықпау керек. Тексереміз. Егер де қолыңызда мынандай қызыл түсті болмаса, яғни түсі шықпайтын шұлық болып саналады. Тамаша, оны да біз біліп жүретін боламыз. Хабарласқан көрермен бар екен, осы ретте тыңдап көрейік. Алло, сәлеметсіз. Тікелей эфирдесіз. Алло. Қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Алло, сәлеметсіз. Бірге таңдаймыз бағдарламасы, және де көптеген. Алия болады. Алия, қайырлы күн. Мен осы колготки неден сұрайын дегенім. Көп нелерде синтетикалық шығады. 70% өтірік болып шығады. Соны сапасыз қайықтан білеміз. Синтетика болып шығады дейді. Өзіңіздің балаларыңыз бар ғой, осында шұлықтар киеді ғой? Иә. Енді сіз көбін қай осы, біздің елімізден аласыз ба сол? Дүкендерден аласыз ба? Иә, Қазақстан аламыз. Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Енді Гүлнұр, бұған не дейсіз? Жаңағы айтқандай, артынан қараймыз, оқимыз. Негізі онда өтірік жазылмау керек. Немесе ондай колготкелардың сыртында ештеңе деп жазылмайды. Немесе өзіңіз ашып қарасаңызда, мысалы, мақтадан жасалған колготке ол жылтыр емес, міне, жылтырламайды. Ал синтетика болса, ол өзі сразу біліп тұрады, жылтыр болып, қатты қысып, сөйтіп тұрады. Ондай алмау қажет. Және де тағы да бір айтатыным, осы біздің отандық өзіміздің өндірушілер, яғни қазіргі кезде Қарағанды қаласында, қателеспесем, шұлық өндіреді. Неше түрлі шұлықтың түр-түрі көп, яғни қысқа, осы жағдай өзіңіз айтқандай балаларға киетін, үлкен азаматтарға киетін шұлықтарды жасайды. Сол отандық өнімді неге таңдамасқа? Өз басым қолданам, бізге бірге таңдаймыз бағдарламасына келген болатын. Басқа бір елдің шұлықтарынан ешқандай кем түспейді. Иә, кем түспейді. Таза мақта. Ішінде жаңа 20% өзіңіз айтқандай, олардың барлығы бар, қосылған. Кішкентай бүлдіршіндерге де
үлкен жандарға да киюге болатын шұлықтың түрлері өте көп. Енді мына жерде біз мынандай балаларға арналған туфельки деп айтамыз. Мынандай артында сырғып кетпес үшін жасалған. Осындайды балаға кигізсеңіз, ол жүгіріп ойнап жүрген кезде құламайды. Және де ол өте жылы. Жылы болып келеді. Жер үйде тұратын кісілер болса, балаларға кигізіп қойса, баланың аяғы жаурамайды. Және де сырғып кетпейді. Ал енді осын жуған кезде Гүлнұр, осы мынау гель ғой астында тұрған. Онсы кетіп қалмайды ма, түсіп қалмайды ма, қалай ойлайсыз? Бұны 40 градустан жоғары жууға болмайды. Түсінікті. Барлық колготкаларды 40 градустан жоғары жууға болмайды. Жарайды, оны да біліп жүреміз. Міне, сол сияқты. Мынау енді бірақ басқа түрі. Бұның да материалын біз оның құрамын қалай білеміз? Тоже артында жазылған құрамы. Мына жерден, иә? Иә, 79% мақта, қалғаны эластан және полиамид. Полиамид. 2% эластан, 19% полиамидтен. Полиамид ол орнына қайтып, баяғы қалпына келтіреді, а эластан созылып, ыңғайлы болуына көмектеседі. Және де тағы да бір айтатын нәрсе, мысалы, қазір 7 жасқа дейін балалар түрлі түсті колготки кигісі келеді ғой, мультфильмнің жаңағы кейіпкерлерімен. Сондай колготки таңдаған кезде, мысалы, былай ішін қарауымыз керек, мына жіптерін. Жіптері бір-біріне шатасқан кейбір колготкилар бар. Ондайда алмау керек ол, значит, сапасы нашар. Ал бір-бірінен ажыраған жіптер болса? Ажыраған, міне өзіңіз көрсеңіз, жұмсақ. Жұмсақ болса, алуға болады. Міне, бір-бірінен ажыраған жіптерді таңдауымыз керек. Ал егер бір-біріне шимайланғанына жерге толған жіптер болса, оның сапасы төмен деген сөз. Және де оны бала киген кезде саусақтары шатасып, ішіне ол ыңғайсыздық тудырады. Жақсы, яғни біз осы шұлықты балаларға таңдаған кезде 80% мақта, 20% полиамид, қалғандары эластан. Сосын дүкенге барған кезде оны оқып аламыз ғой. Кейін мынандай сөреті болса, ішкі жағындағы шұлықтың сөреттерінің жіптері шатаспаған болу керек. Екіншіден енді оны қолға былай оқалап, былай көреміз. Потом жуған кезде 40 градустан сырмай жуымыз. Егер бояуы шықпаса, алмандай қазір? Шоқты қазір қараймыз, оны өздеріңізде тексеріп көріңіздер. Міне, көрдіңіз ғой? Бояуы жұғып қалды. Ондай бояуы жоқты. Яғни, бұндай шоқты не істемейміз? Алуға мүлдем болмайды. Оны бояуы тез шығып кетеді. Және де сапасы төмен деген сөз. Осындай жайттарды ескере жүріңіз. Тағы бір нәрсе айтып кететін. Мысалы, колготкилар шкафта шашылып жатпас үшін, біз бұлай жинап қойуымызға болады. Мысалы, бұлай орап-орап, бас жағына дейін ораймыз. Потом мұна жеріне келгенде, бұлай осылай жинап, осылай қойып қойуымызға болады. Сонда шкафта аккуратно жиналып тұрады. Жинаққа дейсі ғой? Иә. Яғни, төменгі жағынан апарып? Апарасыз. Сол жерден осылай жинап-жинап қойуға болады, шашылып жатпас үшін. Гүлнұр, көп рахмет сізге. Барлық жақсылықты тілеймін. Отбасыңыз амандық тілеймін. Рахмет. Екі қызыңыз үлкен азамат болып өссін. Рахмет. Сізге де жақсылық тілеймін. Иә. Бірер минуттан соң біз клатч тоқып үйренеміз. Қызықтың бәрі алда, арна қосулы болсын. Жаздаған жарнама. Ардақты ағайын, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Бүгін күн сәрсенбі, сәрсенбі сәттілікке толы болғай делік. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Күнделікті сыйымды сөмкенің бейнеңізді үйлесімді толықтырып тұруы екі талай. Той томалақ, мерекелік шараларда ең қажетті дүние – клатч. Солай емес пе? Бұл кішкентай сөмке өте ұқыпты және көз тартарлық аксессуар. Оған ең қажетті деген заттар ғана
сияды, я? Ендеше, дәл қазір сәнді осындай әдемі клатчты тоқып үйренеміз. Осының барлығын бізге үйрететін қонағымызды шақырайық. Жадыра Ахметжанова келіп отыр екен. Жадыра, келе қойыңыз. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Қандай әдемісі, Жадыра? Рахмет. Көлеңіз өзіңізге құйып қойғандай. Қоршақтардың көлеңіз. Рахмет. Жадыра, көңіліңіз қалай? Жақсы, керемет. Жадыра, естеріңізде болса, біздің осы бір екі айда бір келіп, сағындырып, бізді қауышатын, иә, қонағымыздың бірі. Және де көбінесе асханада дәмді тәтті тіске басар, яғни торт, пирогтар дайындайтын. Енді ол істің барлығы қойып, осындай әдемі сөмкелерді, клатчтарды тоқуды үйреніп алған екен. Және де жіптері де ерекше. Ең бірінші бағдарлама басталмас бұрын өзім көріп таңғалғам. Енді қазір оны қалай жасау керек екен өздеріңізде үйреніп алыңыздар. Яғни тегін шеберлік сабақ Жадыра ханымнан. Ал, Жадыра, біздің көрермендерді қазір қалай қуантасыз? Ең оңай жолын көрсетіңізші. Иә, ең оңай әдістерін сіздерге көрсетейін. Себебі осы сумкаларды оқу үшін өте көп уақыт қажет. Біз тікелей эфирде болғанмен жеке сызып берейін. Жадыра, келіңізші, мынаны бері қояйық қалайынан. Сіз көрермендерімізге жақсы көріну үшін. Иә. Ең оңай клатч ол төрт бұрышты клатч. Мына жеріне салатыны, мынау қалпағы. Біз мына жерде ұзындығы ол қатар саны болады. Қалпағы? Иә, мына жерде қалай? Жабатын қалпағы. Ұзындығы ол қатар саны бізде. Ұзындығы шамамен сіз қанша сантиметр боласыз? Сантиметр емес, мысалы мына жерде қатарлармен белгілі болатын жерден қанша қатар? 1, 2, 3, 4, 20 қатар ол осындай ұзындықта болады. Егерде көбірек жасасақ ол ұзын болады. Мынау жабылатын жер. Иә, мынау бізде рюкзак, иә, осы мынау қалпағы осы жер болады. Мына жерде мына салатын жері. Мына біздің еніміз ол ілмек саны. Жадыра, сізге былай мына жаққа тұрып көрсеткен ыңғайлы ма? Көрермендерге, иә, бүйтіп көрсетіңізші. Сіздің жұмысыңыз жақсы түсінікті болсын. Мына жерде вот ені мына ол ілмек саны бізде. Қанша ілмек аламыз, сондай ұзындығы болады. Мысалы, мына жерде 20-30 болатын шығар, мысалап қой керек. Біз қазір мен сіздерге көрсетемін қалай оны алатынымызды. Солай, қазір сіздерге мына жібімен көрсетейін. Мына жіпте ерекше. Кәдімгі ол. Иә, ол трикотаж жібі. Біз бұрыннан келе жатқан андай қой жүн емес. Жоқ, ерілген жіп емес. Иә, ерілген жіп емес, ешқандай трикотаж жіп. Мынаны ашып көрсеңіздер, ол осындай трикотаж, кәдімгі мата. Сол матаны кішкентай қып кесеттегі созады. Сонда осындай кішкентай жіп болып шығады. Кәдімгідей мата. Тағы да қандай маталардан? Трикотаждан жақсы тігіле ме? Иә. Басқа да маталарды қолданса болады ма? Осы сумкаларға мына мата жақсы келеді. Трикотаж. Себебі ол созылады және осылай айналдырып жақсы көрінеді. Біз басын сіздерге көрсетейін. Мына жерде мына ілгекке былай матаны айналдырамыз. Басын, иә? Иә, басын айналдырамыз. Сіз қай жағынан бастайсыз бастаған кезде? Ең астынан. Мысалы, мына сөмкелерде, мына жерден ең астынан бастайым. Сосын айналдырып тігемдегі үстіне қарай кетем. Мысалы, мына дөңгелек сумкада осы ортасынан бастап, мысалы, мына жерде 5 ілмек аламдағы оны көбейтемін. 10, 15, солай-солай, сонда дөңгелек болып шығады. Ал енді көрермендерге, сіз бастай беріңіз. Жадыра. Енді сіздерге қиындау. Қазір жұмыс түсіп тұр. Енді қиын дегенде менің ойымша біздің қыз-келіншектерге қазақтың қыздарына еш қиын жоқ деп, қиын емес деп ойлаймын. Өйткені тоқуды, тігуді біз барлығымыз білеміз, иә? Аналарымыз үйретті, әжелеріміз үйретті, жеңгелеріміз үйретті. Енді осы біздің жасап жатқан дүниемізді дәл сондай қылып емес,
басқаша бір түрін жасасаңыздар, яғни келесі біздің бағдарламамызда, яғни ертең ұтысқа е боласыздар. Осындай қысқы 28-ші қысқы универсиаданың осындай жабдықтары. Мынандай әдемі, әдемі сыйлыққа, яғни е боласыздар. Бұл пакеттің ішіне оның барлығын көрсетпей-ақ қояйын. Қазірден бастап іске кірісіңіздер. Оны ертеңге дейін тағы да біздің жеке парақшамызға, бірге таңдаймыздың менің парақшамызға салыңыздар. Суретін әдемі қылып, 5-6 суреттің салудың қажеті жоқ. 1-2 сурет салсаңыз жеткілікті, көрермендер. Және де қай қаладан аты жөніңіз. Иә, солай келсек. Сіздер өтініш, біраз өмір баяндарын жазып кететін адамдар бар. Сондықтан олай жазбай-ақ қояйық. Оның барлығы әрине оқылмайды, уақытта жоқ. 50 шақты, 100 шақты СМС келіп түскен кезде әрине уақыт таба алмайсың. Сондықтан қысқа нұсқа аты жөніңіз, қаланың аты, ауылдың аты не болмаса, және де 1-2 сурет. Болды. Сол жасаған адамға біз осындай сыйлығымыз бар. Қазір сол байқауға қатысыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Біз тікелей эфирдеміз. 55-37-76 байланыс нөміріміз, және де барлық әлеуметтік желі қазіргі кезде жұмыс жасауда, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Жадыра бүгін бізде мынандай ерекше әдемі сөмкелерді тоқуда, яғни трикотаж матасынан. Міне, мынандай екінші түрі бар екен. Жадыра. Ау. Сіз. Тауып жатырмын. Ауыр емес пе трикотаж матасын? Жоқ, мына біздің үлгеміз өте қалай толстый болады. Оны 8 мм. Мына жерде мен мына сөмкелерді... Тоқуды бұрыннан білесіз бе, Жадыра? Жоқ, қазір ғана үйреніп жатырмын. Мына сөмкелердің асты жағын тоқып көрсетіп жатырмын. Қанша уақыт кетті осы үйрену үшін? Аз. Бір-екі күн... Жоқ, бір-екі күнде мен көріп, қалай оны істейтін осы пряжаны... Екі күндің ішінде сіз үйреніп алдыңыз, иә? Иә, өте оңай менің ойымша. Тек бірақ көріп тұрғандай, әрбір сумкада несі узорлары бірдей. Сондықтан да бір әдісі бар, ең оңай. Сонымен тоқса, барлығында тоқуға болады. Мына жерде мен кішкентай қызыма аяқ киім, сланцы жазғы тоқыған болатын. Өте көп нәрсе тоқуға болады. Ал енді қазына тігісті тоқуды қалай деп атайды? Қалай мына узор? Шұлықтарды тоққан кезде оң теріс деп айтып жатады. Тағысын, өкшесін шығарған кезде басқа тоқуларды пайдаланады. Сізден бұл тоқудың аты бар ма, әлде қалай? Ой, жоқ. Ең оңай әдіс ол тоқитын. Міне, көрсетіңізші, Жадыра. Айналдырып. Біздің көрермендерімізге жақсылап үйреніп алу үшін қазір барлығы осы байқауға қатысқалы тұр. Мына жерге кіргізіп, мына жіпті алып шығамыз да мына жерден. Тағы да бір жіпті екі ілмектен алып шығамыз. Солай. Ең оңай. Бұлай кіргіземіз, мына жерден жіпті алып, тағы бір жіпті алып, екеуінен кіргіземіз. Болды. Тағы да бір рет көрсетеміз. Иә, тағы да. Мына жерге кіргіземіз. Неге сіз шетінен алдыңыз қазір? Міне, жаңа тоқығанда мына жерлерде кішкентай орындар қалып тұр. Иә. Сол орындарға бір-бірден кіргізіп отырып тоқимыз. Сонда біркелкі болып шығады. Яғни мынау бір екінші қатары кетті, иә? Үшінші қатар осылайынан жалғастырамыз. Былай айналдырып отырып жалғастырамыз. Мына жерде көрініп тұр бірінші қатар, сосын былай айналып кетеді екінші қатар, былай үшінші қатар айналдырып отырып. Сонда мына екі жағымызды бірдей болады, айналады. Мынау яғни бір, екі... ортасындағысы бірі болады, сосын былай айналып екінші қатар, мына жерге келіп, сосын үшінші қатарды көтереміз деп, үшінші қатар тігеміз. Түсінікті. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, сәлеметсіз, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Иә, қайырлы күн. Бірге таңдаймыз бағдарламасы. Тыңдап тұр. Саламатсыз, Нұрбекұл ханым. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз сізді. Иә, мен Түркістан қаласынан Орангай ауылынан хабарласып тұр едім. Есіміңіз? Есімім Динара. Динара, теледидардың даусын сәл басып қойсаңыз, сізге жақсы естіледі, иә? Жарайды, мен мына класс жайлы сұрайын деп едім маманнан. Жадыра? Иә, Жадыра, тыңдап тұрмын.
Қандай сұрағыңыз бар? Айта беріңіз. Қарапайым ілмекпен тоқуға бола ма? Мен қызыма өзі сумка тоқып жүрдім. Түсінікті. Қарапайым ілмекпен. Рахмет сұрағыңызға. Қарапайым ілмекпен тоқуға бола ма, болмай ма? Әрине болады. Әр адамның өз фантазиясына байланысты. Ойына не келген? Жақсы сөмке шығады. Иә, бәрі де жақсы шығады. Мысалы, мындай, мынау кішкене үйде болған мен брошкам болатын. Осыған тақтым, өте әдемі шыққан деп ойлаймын. Мына жерде мишка дейді, кішкентай балалар жақсы көреді, сондықтан да осында тігіп қойдым. Яғни қарапайым ілмекпен де сіз айтқандай жаңа дүниемен де тоқуға болады. Yeah. Көп рахмет, Жадыра. Енді Жадыраның парақшасын біздің парақшамыздан көре аласыздар. Осы сөмкелерді мүмкін сізге де бұйырып қалар, сатып алуға мүмкіндігіңіз бар. Yeah, бастамаңызға тек береке берсін. Сізге рахмет. Тек жақсылық тілеймін. Иә, құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kastrk.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Қазақстан және Қазспорт телеарналары 28-ші бүкіл әлемдік қысқы универсиаданың ресми ақпараттық серіктестері және Қазспорт телеарнасы универсиаданың бас телехабар таратушысы екенін еске саламыз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар, болашағымыз бірлікте. Келесі кездескенше күн жақсы болсын. Аман, сау болыңыздар.